қош, түсіндім. Жаңа сұрақ берілген еді, бұл сұрақ. Қош, біз мынау Мекке жеріне келдік те, біз мұсапырмыз. Мұсапыр адамға намаз қасыр оқылу керек. Бірақ біз орталықтағы мешіт Кабаға барып, имамның арқасында тұратын болсақ, намазды толық оқимыз. Сүннеттерін тастамаймыз бірақ. Негізге тақва иелері, Алладан шынымен қорқатын бенделер сүннет намазын сапарда жүрсе де тастамайды. Соны біліп қойыңыздар. Мана шаласауат жалаң аяқтар бар. Сен енді сүннетін оқып қалсаң, сені кәпірдей көреді. Кәпір болып қалғандай. Астағфирулла. Мен екі әйелді көрдім. Осындай өзіміздің қазақтың қыздарын көрдім. Ана жерде сүннет оқып қалған әйелдің шашын жұлып тепкілеген. Әйелдер жаңағанау жалаң аяқтардан сабақ алған, тәлкі Құран, тәлкі сүннәмен жүрім. Сен қалай сүннәмен жүрімі деп айданасың сен? Сүннәтті оқымасаң. Мұна ұлауды көріп өтсі бі? Бұлар біз Құранмен сүннәтмен жүріміз дейді, бірақ сүннәт істемейді. Сүннәтмен жүріміз, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сүннәтін оқымасын деген бір жерде дәлел жоқ. Бірде бір жерде дәлел жоқ. Қараңызшы. Сол үшін бұл жерге келгенде, енді өздеріңіз оқсаңыздар, екі рәкат қасыр оқисыздар. Өздеріңіз. Өсердің имамы шығатын болса, қасыр оқиды. Мына өзіміздің ішімізден имам шығады. Мен оқиын, қалекең оқыса, орекең оқыса, қасыр оқылады. Бірақ мына мешітке барған уақытта, мешітке барып, ол жерге барсаңыз, енді бүтін оқи бересіз. Сүннәтін тастамаңыз, витерді тастамаңыз. Біреулер жүр дейді, шамды да қасыр қып оқып, екі рәкат оқып. Неге десе, төрт рәкатты қасыр қылғанына, үшінші рәкатты қасыр қылмайды ма деп айтады дейді. Білімсіз адам патва береді, өзі адасады, өзгелерді де адастырады деп қойды. Қараң, білімсіз патва беруден өте сақ болайық. Түсіндір алдым ба? Сүннет намазын оқымасын деген адам маған шақырыңыздар. Бетін ашып алсын, өз жерге келіп бетін ашып алсын. Әл-Мәруа, Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.